Knapp vagina, тұтық пішінді, дақ қуысты мүші. Негізінен ұзындығы 8-10 сантиметр, қабырғаларының қалыңдығы 3 миллиметрдей. Қынап кішкене алдан артқа қарай иілген болып келеді. Және де өзінің жоғарғы шетімен жатыр мойнынан бастап төмен жүреді. Төменгі қынап тесігі остиум вагина арқылы сыртқа ашылатын болады. Вот осы остиум вагина болып табылады, осы арқылы сыртқа ашылады. Вот осы жерде қыздық перде жоқ, перде болады. Оны химен деп атайды. Жыныстық қатынастан кейін қыздық перде жарылады да, осы мына жерде анық көрінген қыздық перденің қалдығы. Яғни каранкуле химиналисті түсетін болады. Қынаптың алдыңғы қабырғасы және де артқы қабырғасын бөліп қарастырамыз. Мынау қазір көрсетіп тұрған бұл артқы қабырғасы, ал мынау алдыңғы қабырғасы. Жоғарғы үштен бірінде алдыңғы қабырғасында несеп қуығы жататын болады. Ал қалған бөлігінде несеп шығару өзегі жатады әйел адамдар. Ал артқы қабырғасы, яғни парес постериор, ол жоғарғы бөлігі іш астарымен жабылады, ал төменгі бөлігі бұл тік ішектің алдыңғы қабырғасында жататын болады. Қынап қабырғалары мойынның қынаптық бөлігі қапсырылып, оның алдында бізде тары саңылауды түзе орналасатын болады. Вот бұл тары саңылауды форникс вагина деп атайды. Қанаттың артқы қабырғасы алдыңға қарағанда ұзындау болып келеді. Және де жатыр мойнына барып бекиді. Енді қанат қабырғасының құрылысына келетін болсақ. Мынау гистологиялық препараттарының құрылысы. Ол туника мукозасы бірінші, ішкі шырышты қабығы, шырыш асты негізі болмайды негізінен, ол эпителиймен жабылады, және де меншікті пластинкасы болады. Жалпы шырыш асты негізі болмағандықтан тікелей мына бұлшық еттік қабатпен өзара шектесіп кететін болады, оның астында жататын. Шырышты қабықтың беті көп қабатты эпителиймен жабылады, және де осында шырышты қабаттың бетінде көптеген руге вагиналис деп аталатын қатпарлар түсетін болады, көлденең қатпарлар. Бұл көлденең қатпарлардың барлығы да мына ортаңғы бөлікте жинала отырып бір бағана, қатпарлар бағанасын түседі. Оны калиумны вагин, калюмна ругарум вагинария деп атайды. Қанаттың алдыңғы қабырғасында орналасқан қатпарлар айқын көрінеді, ал артқы қабырғасында орналасқан қатпар онша айқын көрінбейді. Төменнен алдыңғы қабырғасындағы калюмна ругарум, төменнен ол қанаттың несеп шығаратын өзекті қырым карина уритралис вагинаны құрайтын болады. Және де мына қынаптың шыға берісіне осы остиум уретра экстернум ашылатын болады, яғни зәр шығару өзегінің сыртқы тесігі ашылады. Келесі қабаты бұл бұлшық етті қабаты, мышечный слой, немесе латынша оны атаймыз бош туника мускулярис. Бойлық және де дөңгелек қабатта орналасқан талшықтардан тұрады. Жалпы бірыңғай салалы және де
көлденең жолақты бұлшықет талшықтарынан тұрады. Соның ішінде бірыңғай салалы бұлшықет талшықтарында жатыр мен беттесетін жерлерінде орналасатын болады. Ал мына көлденең жолақты талшықтары мінекей мына төменгі бөліктерінде остиум урет-рексторнумның ашылатын жерлерінде орналасады. Келесі ең сыртқы қабаты ол адвентициальды қабаты. Адвентициальды қабатын туника адвентиция деп атаймыз. Көп мөлшерде эластикалық талшықтар және де бірыңғай салалы талшықтардан тұратын болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.